Президентimiz Қасым Жомарт Тоқаев тіл мәселесін көтерді осы соңғы сөйлеген сөзінде. Бұл біздің халқымыз үшін, еліміз үшін өзекті мәселе. Өйткені халқымызда бір айтылған сөз бар. Жер, ел, тіл мәселесі қасиетті мәселе. Қасиетті ғұм. Жер тұтас болу үшін, еліміз тұтас болу үшін, халқтың бірлігі болу үшін тіл бірлігі керек деген. Және Конфуцийдің айтқаны болатын философ. Маған мемлекет деңгейлік билік берсе, мен мәселен тілден бастыр едім деп. Өйткені тіл бірлігі болмай, идеология бірлігі болмайды, халық бірлігі болмайды, дұрыс идеология жүрілмейді деген. Міне, негізінде қазір өте жақсы көтерілген мәселе. Сондықтан мен ойлаймын, бәріміз осы мәселені қолдауымыз керек. Үкімет деңгейінің де мемлекет қызметкерлері болсын, біз сөйлегенде сөзіміз Конституцияның 5-ші бабында мемлекет тілі қазақ тілі деді ме, сол қазақ тілін бастауымыз керек. Өйткені қазір біз заң қабылдағанда 70%-ден азбыз да заң қабылданған тілдер туралы. Біз ол кезде 39,5-40% шамасындамыз да. Қазір 70% бір ұлтты мемлекеттік дейміз. Өйткені мынау мінбелерден сөйлеген үлкен оқымыстылар, ғалымдар мемлекет басқарып жүрген көп ұлтты дейді. Ол көп ұлтты деген баяғыда қалған мәселе. Біріккен ұлттар ұйымының қағидасы бойынша 70% болған халық бір ұлтты мемлекет болып саналады. Сондықтан біз мемлекеттік тілді жалғыз қазақ ұлты емес, бізбен бірге тұрған басқа этностар түсініп, сөйлеп, біздің елде әр тілде сөйлейтін қазақ мемлекет шамалы. Ондай жоқ. Мемлекет болып тұрып, мінбеден мемлекеттік деңгейде екі тілде сөйлеу деген ол қазіргі жағдайда дұрыс емес деп ойлаймын. Біз басқа тілді білуіміз керек, қазақ тілін, ағылшын тілін, орыс тілін білуіміз керек. Бірақ рухымыздың өзегі ұлтымыз қазақ болғаннан кейін өзіміздің маңымыздағы этностарды өзіміздің тіліміздің мемлекет тілінің маңайында біріктіруіміз керек. Бұл өте маңызды мәселе. Өйткені балабақшадан бастап үлкен мемлекеттік трибуналарға дейін мемлекет тілде сөйлемесек, біздің өзіміз аз халық, тіліміз мемлекет тілін жойып қалатын жағдайға дейін жеткеніміз бар. Ол шындық. Қазір балабақшадағы балаларды қазақша тәрбиелеп, қазақша үйрету, мектептерде оқу орындарында қазақша оқытып, тіліміздің өзінің мемлекеттік деңгейде орнына қоюымыз керек. Сондықтан бұл көтерілген мәселе өте дұрыс деп ойлаймын.